Қостанайда тұтынушыларға Камаз жүк көлігінің бірнеше моделі таныстырылды. Оның ішінде ауыр жүк көлігінің жаңғыртылған түрі көпшіліктің назарына ұсынылды. Клиенттер күні шарасына қатысушылар Камаздың жаңа моделін тізгіндеп сынап көрді. Тілші репортажы. Жаңа Камаздың рөліне өртке қарсы қызмет бөлімшесінің механикі Александр Купин алғашқылардың бірі болып отырды. Сервистік қызмет көрсету орталығын бірнеше айналған тәжірибелі жүргізуші жаңа жүк көлігіне оң бағасын берді. Жұмсақ жүреді екен, көру кеңістігі кең. Мен 40 жыл Камаз айдағанмын. Бұрынғысынан айырмашылығы жер мен көктей. Жайло, аңғайлы, шетелдің жеңіл көлігі сияқты. Қараңдаршы, сәл газды басып едім, атқи жөнелді. Соған қарағанда қозғалтқышының қуаты күшті. Ершікті тартқыш Камаз 549-01 бұл жаңғыртылған ауыр жүк көлігінің жаңа моделі. Өзтектес басқа машиналардан біршама артықшылығы бар. Жанарбай багының сыйымдылығы 1300 литр. Бұл 5200 шақырымға есептелген. 12 сатылы беріліс қорабы толық роботталған. Белдігі Ханде маркасына жатады. Жалпы Камаздың модельдік қатары 30 базалық автокөліктен және 70-тен астам арнайы қызмет машиналарынан тұрады. Рынок наших потребителей. Камаздың тұтынуы нарығы өтекен. Біздің техникалар Қазақстан Республикасының халық шаруашылығының барлық саласында кездеседі десек артық айтқандық емес. Камазға сұраныс бар. Оның сыртында кәсіпорынның сервистік қызмет көрсету жүйесі жақсы дамыған. Жыл сайын Қазақстандағы зауыт 1000,5 Камаз көлігін шығарады. Егер сұраныс болып жатса, кәсіпорын бұл көлемді арттыруға қауқарлы. Мағауя Қалиев, Сергей Трақтанберг, Костанай, 24 кездет.